Салам, сендер ме, Зексер? Бүгін біз менің каналымдағы реклама туралы сөйлесеміз. Иә, сен реклама сатып алғың келсе, маған ВК-дан жаз, а менің ВК-м описанияда. Енді видеоны бастайық. Біздің бірінші ойынымыз басталды. Иә, бүгінгі ойында біз менің каналымдағы пиар туралы сөйлесеміз және неге мен оны істейміз. Иә, өйткені пиар ол өте жақсы зат каналдың создателінің, өйткені ол арқасында өз каналын ол продвигать ете алады, өйткені ақша пайда болғанымен, рекламада бәрі де пайда болады. Иә, сендер еще менің каналымды жақсы ютубта топтарға жіберіп жатсыңдар. Иә, қазақша Skywars, Skywars қазақша деп бір нәрсе жазсаң, сондай, и менің каналым сол жерде тұрады. Иә, рахмет үлкен сендерге. Иә, тағы да сосын сендер рахмет айтамын сендер дизлайк қоймайтындарына. Иә, мен түсінемін мен дұрыс істеп жатқанымды бәрін. Сол кезде қате істесем, бір нәрсе айтыңдар. Мен көп адам маған жазған, мен не істедім қате соншама мен және соның бәрін мен жөндеп кеттім. Иә, оның бәрін мен жөндедім және соның бәрін жөндеп, сендерге ұната түстім. Иә, маған жазды: мынандай заттар, сен мынандай заттар істеп көр, дауысыңды кішкене жақсырақ қыл. Иә, және де солай. Иә, енді мен соның бәрін тыңдап, сендерден соның бәрін істеп жатырмын. Сендерге тағы да ұнайды деп ойлаймын сондай зат. Мен аяғымда паук жүгіріп жүр, ол өте жаман, бірақ мен ойыннан шығара алмаймын өзімді, өйткені сендерге катка керек, а маған жеңу керек. Иә, тағы, иә, бағасын енді ол менің страницамда болады, ВК-мда, өйткені мен қазір оны айта алмаймын қанша тұратынын дұрыстап. Үш ойыншы қалды и ол үш ойыншы бәрі анда. Вау, вау, брателла, қанша ода хп? 20 хп. Оның үстіне не анау, обычный жай броня. Иә, қазір келсін мында, келсін, өлтіремін сені, братан, сені четко өлтіреміз. Қазір мынаны келеміз, мына жерге қоямыз, мынаны былай зачаровать етеміз, и протекшн бір нәрсемен шығады. Иә, бізде. Ә, не істейсің енді, қайдасың? Жүгіріп жүр бар ғой осы әрбір жерде. Қазір, қазір мені таба алмай жатыр. Мен оны жекелемін да, ә, крысаға жай өлтіріп кетесің оны. ха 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 иә, осындай победа, үш килл істедім. Мен осындай атымен ұшып жүрейін енді. Иә, енді келесі ойынға кеттік. Міне, біздің ойынымыз басталды. Иә, және де тағы да осындай жаңалықты айтайын дегенмін. Сендерге үлкен рахмет айтамын осындай көп коммент жазатындарына, көп лайк қоятындарына. Және де болды. Иә, енді сондай заттар өте маған жақсы келеді. Иә, өйткені ондай заттар болмаса, мен қазір видео ютубта түсірмеуші едім. Ол өте көп актив, сендер маған келесіңдер және де ол өте де жақсы. Иә, сендер мен каналымда 3 жұма өтті менің каналыма, бір ай деп айтуға болады. Сол бір ай ішінде менде 100-200 подписчик жиналып қалды, ол өте көп. Иә, өйткені мен сол уақытта мен тез жинап жатырмын деп айтуға болады. Иә, өйткені көп ютуберлар мен сияқты подписчиктар мен менен де көп подписчиктар мен активтары менікіндей болып келеді. Иә, мен бірнеше ютуберді білемін, және де оны айтпай ақ қояйын. Иә, ол қазақша ютуберлар емес. Қазақша ютуберлардың көбі кім жақсы түсіреді, сол популярный болады, а былайынша, иә, мен жақсы түсіретін сияқтымын, сендерге ұнап жүрсе. Иә, және де, иә, солай. Мынаны біз сындырамыз, көрейік. О, бізге жынды меч түсті, мен мынандай көріп қойдым. Шикарный меч. Иә, енді менде эндер перл да бар. Бізде төрт ойыншы қалды, эндер перлмен жұмсағым келмейді. Тағы, тағы, тағы не бар бізде істеуге болады? Анда ойыншы кетіп қалыпты бізден, ешбір жерде жоқ біздің. Мына жерге қояйық мынаны. Иә, ақырын болса түсе берейік. Ой, не сонда, көрдіңдер ме, ұсталып қалдым лестницаға. Иә, ол өте жақсы. Тағы, тағы менде мысық пайда болды. Иә, ол оған да бөлек қояйық. Осы күндері пайда болды и ол өте жақсы мысық. О, котенок. Біз оны далада тауып алдым, ну, мен далада прогулкада жүргенде, и соны үйге әкелдім, жудым, бәрін істеп қойдым істейтін заттың. И иә, солай. Братан, өлмеклен, тірі қалдың ба? Тірі қалған жоқ. Иә, мен солай өлдім, екі ақ қана килл істедім бәрібір. Иә, енді қоштасуға кеттік және үлкен рахмет сендер активностьтарың үшін. Тағы да бір затты айтып шығайын. Менің каналыма Тико Шоу деген, иә, Тико Шоу, дұрыс айтпасам, кешір, Тико Шоу деген адам жазылған еді және де Зефрикс жазылған. Олар маған комментарий жазады. Иә, а оларда 2000 подписчик, 3000, 4000 подписчиктардан кейбіреулерінде бар. Және де үлкен рахмет айтамын сендерге, кім Аскодан, Зефрикстан, Тикодан келген адамдарға. Және де менің каналыма Нота Плей жазылған. Иә, а Нота Плейда 24 мың подписчик, ол өте көп, и рахмет. А мен сендермен қоштасамын, сау болыңдар. А жоқ, біз қоштасуға кетеміз ғой қазір, кеттік. Міне, видео бітті. Сендерге ұнады деп ойлаймын. Лайк, подписка, коммент туралы ұмытпа. А мен сендермен қоштасам.